Балалығым тәтті ме едің соншалық, айға парған талай қанат зор шабыт. Құрттан да ештеңе жоқ деуші едім, аға жемнің қалтасына қол салып. Қатқан шекер қара шаймен бір кесе, сағаттардың жанармайы бірнеше. Аш жүрсек те аңдайтынбыз соңынан, бір бозбала ғашығыммен жүр десе. Оң жақтағы көршімізден май алып, сол жақтағы көршімізден нан алып, әлі күнге таңдайымнан кеткен жоқ нанға майды жағып жеген балалық. Балалықпен не істемедік, не істедік, қойға мініп қасқыр алып ешкеміп, қателеспеу жараспайтын шақтарым, ескірсе де ескірмейтін